Ақтөбеде пышақ жарақатынан көз жұмған жасөспірімнің өліміне оқушы қыз себепкер болған. Бұл жөнінде бүгін облыстық полиция департаментінің басшылығы мәлімдеді. Нөмірі 61-ші мектептің 9-шы сыныбында оқитын қыз бала сыныптасымен сөзге келіп қалып, таныстарына шағымданады. Салдарынан Заречный 3 ауылында 2 жақтан 20-дан астам бала жиналып, мәселені шешпек болған. Қыздың сөзін сөйлеп 17 жастағы колледж студенті 3 балаға пышақ сілтейді. Полицейлер оқиғаның мұнымен бітпегенін айтады. Өлім аузында жатқан Мадияр Исмағұловты достары өз бетінше ауруханаға жеткізбекші болған. Ол үшін біреуі үйінен әкесінің көлігін ұрлап алып шыққан. Жараланған оқушы ауруханаға жетем дегенше көп қан жоғалтып қайтыс болды. Ал жараланған басқа 2 оқушы аман, оларға медициналық көмек көрсетілген. Автокөлік ұсталынды, сол автокөліктің ішінде жаңағы бірнеше жас балалар ұсталынды. Ол автокөлік кімдік екен, ол балалар кім екен бәрі анықталды. Содан кейін бізге екінші хабар келіп түсті. Осындай темір жол больницасының ауруханасының қасында осындай бір жас бала жатыр деп. Сол жерге бардық, уже қайтыс болып кеткен. Содан кейін уже қалған күдікті балаларды біз таң атқанша ұстадық. Таңертең уже таң ата жаңа қашып кеткен пышақ тыққан баланы да ұстадық осы қалада.